Есептің берілгені бойынша минус 2-де 3 және 4-те 6 нүктелер арқылы өтетін сызықтық функцияның теңдеуін табу керек. Сызықтық функцияның теңдеуі жалпы түрде мынау формула арқылы анықталады. Солай ма? Бұл екі нүкте берілген екі нүкте осы функцияның графигінде жататын болса, онда осы екі нүктенің мәндері осы функцияның теңдеуін қанықтандырады ғой. Орнына қоямыз. К көбейтілген x-тің орнына не қоямыз? Санды қоямыз ғой. Қандай санды? Минус 2 қосылған b тең неге? Y неге тең болып тұр? 3-ке. Біз бірінші нүктені қойдық. Екінші нүктені қоямыз. К көбейтілген не? 4 қосылған b тең неге болу керек? Y 6-ға. Енді осы екі теңдеулер жүйесін істеу керек, ашын шығару керек. Минус 2k плюс b тең 3, 4k плюс b тең 6. Қандай әдісті қолданған ыңғайлы? Алу әдісін қолданған ыңғайлы емес па? Б мен б кетеді бірін, былай ма? Азайту. Екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтамыз. Екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтсақ, 4k-дан минус 2k-ны алсақ, не болады? 6k болады, дұрыс айтасың. B-дан B-ны алсақ, 0 болып кетеді. 6-дан 3-ті алсақ, 3 болады. 6k 3-ке тең болса, 1k неге тең? 3 бөлінген 6, немесе 2-ден 1-ге тең. 15. К бізде бар. Енді екі теңдеудің біреуіне апарып қойсақ, мысалы екінші теңдеуге, К-ның орны 2-ден 1-ді. Бұны табуға болады ғой. 4 көбейтілген 2-ден 1 қосылған b тең 6. Бұдан b-ны табатын болсақ, мынау 4-тен мынау 2 қысқарады, 2 болады. 6 алынған 2 бола ма? Бұдан b неге тең? 4-ке тең. Сонда біздің функция y тең 2-ден 1 x қосылған 4.